Ал Мудис халықаралық агенттігі Қазақстанның кредиттік рейтингін позитивті болжамнан тұрақтыға дейін көтерді. Ал ұлттық банк еліміздегі өткен ай қорытындысы бойынша жылдық инфляция деңгейін хабарлады. Осы және өзге де тақырыптар жайында толығырақ келесі топтамада. Армысыздар, эфирде экономикалық жаңалықтарға шолу. Бүгін Қазақстандағы инфляция деңгейі мен көлік нарығындағы жаңалықтар жайында айтамыз. Шілде айының қорытындысы бойынша елдегі жылдық инфляция деңгейі 8,4%-ке жетті. Бұл соңғы 4 жылдағы ең жоғары көрсеткіш деп хабарлады Ұлттық банк. Мамандар инфляцияның жоғары болуын тұтынушылық бағалардың жедел өсуімен байланыстырады. Мәселен, биыл мамырдағы көрсеткіштерге сай Қазақстанға келетін импорттық тауарлардың бәрі қымбаттаған. Жылдық мәнде импорттық шикізат 30%-ке, жартылай фабрикаттар 17, дайын тауарлар 8, ал құрылыс материалдары 16,5%-ке өсті. Мудис Қазақстанның кредиттік рейтингін позитивті болжамнан тұрақтыға дейін көтерді. Рейтингтің көтерілуі Қазақстанның мемлекеттік қаржысы мен кредиттік бейінінің тұрақтылық көрсетуімен байланысты. Сондай-ақ бұл көрсеткіш БА2 рейтингі деңгейіндегі елдермен сәйкес келеді. Мудис еліміздің контрциклдық бюджет саясатын жүргізу тиімділігін оң бағалады. Агенттік Қазақстан экономикасы 2021 жылы 3,4%-ке және 2022 жылы 4,5%-ке өседі деп болжап отыр. Мудис бағалау бойынша Қазақстандағы экономикалық реформалар мемлекеттік басқару жүйесін нығайтып, инвестициялық тартымдылығын арттырады. Өткен айда еліміздегі жаңа көліктердің саудасы маусыммен салыстырғанда 10%-ке түсіп кетті. Қазақстан нарығында көлік тапшылығы алдағы айларда да сақталады. Өткені әлемдік көлік өнеркәсібі электронды құрылғылар тапшылығына тап болды. Бұл біздің елге келетін темір тұлпарларға да әсер етеді. Қазақстанның автобизнес қауымдастығының сарапшылары осындай болжам жасап отыр. Дегенмен бір жылда жаңа көліктердің саудасы 42%-ке өскен. Ең көп сатылған маркалар Chevrolet және Hyundai Accent. Бірақ мамандардың айтуынша, қазақстандық жүктердің Қытай арқылы транзиті бойынша шектеулер жаңа проблемаға айналды. Бүгінгі таңда бұл мәселе қазақстандық өндірушілерді де импорттаушыларды да алаңдатып отыр. Егер жақын арада тауарлар жеткізілмесе, өсім тоқтайды, ал кәсіпкерлер өз міндеттемелерін ұзартуға мәжбүр болады. Жалғастырамыз. Темір тұлпарлар саудасы көрші елде де мәз емес. Қытайда көлік саудасы 3-ші ай қатарынан қысқарып келеді деп хабарлады елдің автокөлік өндірушілер қауымдастығы. Әлемдегі ең ірі нарықтардың бірінде өткен айда жалпы көлік саудасы 7,5%-ке азайған. Қауымдастық өкілдерінің айтуынша, сатылымның төмендеуі әлемдік нарықтағы жартылай өткізгіштердің тапшылығына, шикізаттың қымбаттауына, сондай-ақ Қытайдағы COVID-19 инфекциясының қайта өршуіне байланысты. Трейдерлердің COVID-19-дың жаңа толқынына алаңдаушылығы нарыққа қысым жасауды жалғастырады. Әлем елдерінің карантиндік шектеулерді қайта енгізуі мұнайға сұраныс көлеміне әсер ете бастады. Bloomberg-тің хабарлауынша, 42-те кем дегенде 4 азиялық мұнай өңдеу компаниясы Сауди Арамкодан сатып алатын шикізат көлемін азайтуға ниетті. Яғни олар қолданыстағы келісім шарттарда көрсетілген көлемнен аз мұнай сатып алуы мүмкін. Америкалық мұнай институтының осыдан бірнеше күн бұрын жариялаған мәліметтері өткен аптада ақыштағы қорлардың 816 мың баррельге төмендегенін көрсетті. Егер елдің энергетика министрігі ресми баяндамасымен осы ақпаратты растаса, қордағы мұнай 3-ші апта қатарынан төмендегенін білдіреді. Еске салайық, Қазақстанда биыл қаңтар-маусым аралығында Атырау, Шымкент және Павлодардағы зауыттарда мұнай өңдеу көлемі 7 миллион тоннадан асты. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 10,13%-ке көп. Ал енді валюта бағамына тоқталсақ, доллардың құны 425 теңге 51 тиын, евро 498 теңге 23 тиын және ресей рублі 5 теңге 75 тиын. Мендегі ақпарат легі осындай, эфирді жаңалықтар жалғастырады.